Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы, бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Мынау ілкі тарихқа соңғы кезде көбірек барып жүрген, соны ой айтып жүрген жас тарихшы Ерзат Кәрібай бауырымыз. Ерекең мынау келген қадамыңа гүл бітсін. Әуелі мынау тілегімізді шықпаған көңіліңе азаматтық алғысымды білдіремін. Biz endi mınau bugünkü taqırıpta öz ötünüşinde bar Joŋğar xandığı haqında aytsaq dep oturmız. Sonu keyin şaşaqtap taratsaq Joŋğar xandığı onun dəwirləwi men quldurawı, onu quraqan egizgi basım taypa kim boldu? Mine alğaşqı suraqta eñ öwelen meniñ arxisasın ostan bastasaq jalpı Joŋğar degen bul özi xandığı mulay ұлттың атауы ғой, белгілі бір ненің атауы ғой, бірақ негізі оны құраған ойраттар. Осы ойраттарға қатысты тарихи деректер не дейді? Міне, осыдан бастасақ әңгімені. Қайырлы күн, құрметті көрермен қауым. Негізі бұл ойрат дегеннен басталады ғой бәрі. Жоңғар деген ол негізі мына Совет одағы деген сияқты бұл саяси еді ол. Ал енді оны Жоңғар мемлекетін құрған басты тайпа ол ойрат. Ал енді ойрат туралы енді ең негізгі тарихтың бастауы ол Шыңғысханның заманындағы Моңғолдың құпия шежіресінде басталады. Онда ол ойраттар туралы ең алғаш тарихи деректер бойынша енді осы Григориан календар бойынша айтатын болса, ол 1201 жылға. Жамұқа бастаған 13 тайпаның одағында ойраттар кіреді. Ойраттың басшысы Құлықабек және Найман бұйрыққан. Осылар Шыңғысханға қарсы жорықта сиқыр жалы оқыды дейді. Содан олардың сиқыр жалысы өздеріне кері дарып, өздерінің басына қатер төніп, содан кейін олар қашып тоз-тоз болды дейді. Бұл тұңғыш рет дерекке түсуі. Ал енді екінші рет дерекке түсуі болса ол 1209 жылы Шыңғысхан Сақараны бірлікке келтіріп болғаннан кейінгі үлкен ұлы Жошыға әскер беріп мына орман елдерін бағындыру жорығын аттандырады. Сол кезде мына қырғыз бар, тұмат бар, бай жігіт бар, көптеген тайпалар бағынғанда ойраттар да сол қатарда Сибирияда Құлықабектағы түмен ойратын бастап бағынды дейді. Сонан кейін бұлар Шыңғысханның әулетімен құдандалы болады. Сонан кейін ойраттардан осы Моңғол империясында мақты-мақты тұлғалар шығады. Мысалы Хорезм жорығынан кейін осы Иран жеріне бас шығып қалтырылған Арғұн аға дейді. Бұны енді ана Шәкәрімнің шежіресінде де айтады ғой, біздің Арғынның негізі түбі осы Арғұн ағадан басталуы мүмкін деп. Одан кейінгі кездерде мысалы Моңғол империясы өз ішінен бөлшектене бастады ғой. Құбылайдың кезінде Арық Бөкө бір біріне соғысқанда ойраттар негізі Арық Бөкө жағында болды дейді. Кейінгі кезде осы Моңғол империясының мына Қытайдан ығысып шығуы Тоған Темірдің кезінде ол енді 1368 жыл болды ғой. Сол кезде 10 түменнен артық моңғол Қытайдың қорғанынан солтүстікке шықты дейді. Сол кезде ойраттар мына Моңғолияның батыс бөлігінде ірге жайып 4 түмен ойрат атанды дейді. Сонан кейін бұлар өз алдына дербес ел құруға ұмтыла бастады. Әсіресе Есентайшының кезінде 1449 жылы. Ең бір дәуірлеген шақ. Ең бір дәуірлеген шақ сол Есентайшының кезі. Ол кезде Есентайшы Мәншүрияға дейін бағындырды, тіпті Көрейге дейін әскер жіберді. Есентайшының кезінде болған оқиға болса, ол ең маңыздысы 1449 жылы Есентайшының әскері Қытай астанасы Пекинді қоршауға алып, тіпті анау император кесектергізді деген де әңгіме бар, иә? Мингізіңді тұтқынға алып, Қытайды шарттарға отырғызды. Бұл ойраттардың бірінші кезектегі ең бір дәуірлеген кезі. Ол кезде ол ана Шыңғысханның әулеті болған солтүстік Юань патшалығы дейді ғой. Солардың өзі ойраттарға бағынышты кіріптар күйге түседі. Одан кейін белгілі ойраттан кейінгі Өз Темір. Өз Темірдің кезінде Әбілқайырды жеңу. Сығанақтың түбінде. Одан кейінгі жорықтар болса осы Есентайшының кезінде болған әрине Моғолстанмен арадағы соғыстар. Моғолстанмен арадағы соғыстарда Жоңғария жерінің Іле
аумагынан башка жеринин баарын ойроттар тартып алып. Ана тарыхый Рашидиде айтат го. Ойроттар мен негизи 61 рет согушту дейди. Уайсхан тек бир ретинде гана жеңди дейди. Бир нече рет туткунга түштү, сонун биринде Мактум ханымды ойрот Есентайшыга берип, содан кийин өз бас бостандыгын кайтарып алды дейди. Сол кезде Эленин боюна дейин кууп келеди го ойроттун аскери. Сол кезде Эле дарыясынан хан аты менен кешип өтөт. Сол ойроттардан булайша айтканда үлкөн жеңилистерге ушрау болгон Моголстанда. Бул энди кийинги мына Моголстанды кураган тайпалар биздин улуу жүздү курады го. Булардын сол ойроттар менен арадагы кактыгысынын канчалык даражада экенин көрүүгө болот. Осы жаңы согуш дегенден чыгат. Сол кезге өзү замана сол Чокпар тылы ат үстүндөгү замана го. Осу ойроттардын осу жерде Кытай менен кактыгысы какында сосын орус менен осу экен косактап бир токтоло кетсең. Бул согуш калай болду? Кандай жагдайларды басынан кечирди? Энди әлем тарыхчылары биледи, мына ойрот деген негизи көчмөндөрдүн соңку империясы дейт. Монголдордон кийинки империя курган мына ойроттор. Территориялык жагынан, үлкөндүгү жагынан ал тагы былайша айтканда эки четтеги эки империя менен алышкан. Чыгышта Мәншүр дейди го, Кытай. Кытайды бийлеген империя менен батыста Ресей, Орус империясы менен арада. Осы эки империянын да осы Орто Азияга карай кеңейүүнө былайша айтканда тосалыгы болгон асыр бою. Ол жаңы айтып отурмуз, биринчиси ана Есентайшынын Кытайларды кирптарлыкка келтирип, алардан салык алуу, сауда керуен жагынан тийимди шарттарга отургузуу дедик. Бул ону менен гана токтолгон жок. Кийинки кезде ойроттор өз ичинен бөлүндү го. Есентайшыдан кийин, өз темирден кийин булар өз ичинде кырылышып, сонан кийин чыгышта гана Төлөнүн урпактары, Чыңгыз урпактары бийлеген Чыгыш Моңголдор кайта бас көтөрө баштады. Сонун ичинде ана 1580 жылдары Даян хан дейт. Батым өнкө Даян дейт. Сонун кезинде ойроттарга сокку берет. Ойроттарга сокку берген кезде ойроттар Батыс Моңголиядан агысууга мажбур болот. Сонан кийин алар Моголстан жерине кирет. Тарыхый Рашидиде аны айтат, Жүнүс хандын кези бул Моголстан. Ойроттан кашып калмак дейт алар энди. Ойроттан кашып бүкүл Моғол улусунун 60 000 отбасы Түркістанға басып келді дейді. Қараңыз. Бұл 1585 жылдар болған оқиға. Сонан кейін Даян ханның әскерлерімен арадағы соғыстардан кейін ойраттар Батыс Моңғолиядан қонысынан бір жолы айырылғаннан кейін қайтеді. Қазақ даласына қарай кіре бастайды. Бұл кезде негізі Шығай хан өліп, Тәуекел хан билікке келген кез. Сол кезде ойраттардың алды осы Қазақстанның шығысына Сарыарқаға қарай келе бастады. Ол кезде қарасаңыз ана орыстың нелерінде Тәуекел ханды қазақ қалмақ патшасы дейді ғой. Былайша айтқанда бет-бетіне кеткен ойраттардың қошауыттар мен торғауыттар Тәуекел ханның билігін мойындаған. Кейінгі мына Тәуекел ханның 1598 жылы осы Орта Азия жорығы болды ғой, 100 000 әскермен Бұхар хандығын жеңген. Өзі Бұхардың түбінде қайтыс болды ғой. Сол барыста осы ойраттарда жаңағы торғауыт төрбіттер, торғауыт қошауыттар осы жорыққа қатысады. Тәуекелден кейін Есім ханның кезінде қазақтар мен мына ноғайлардың арасында қақтығыс. Сол кезде мына ойраттың байбағыс тайшысы деген ана қошауыт. Сол осы Есіл тобыл бойында болады. Ноғайлар мен арадағы соғыс сол кезде қарасаңыз қазақтар мен одақтас болады. Хүндейлен тайшы. Енді бұл енді тарихи жырларда бар, мысалы Ноғайлы жырларында көп кездеседі. Мысалы Қыз Жібектің жырында, Қырымның қырық батырында, Ер тарғын, Қан бар дейді. Содан қарасаңыз мысалы Қанбардың жырында айтылады ғой. Чатырын тігіп шаңдатып, Ноғайлының сазында сізді отырсыз шешіліп, айылыңды жимайсың, аяғыңды көсіліп, қалаңа қайт қараман, кінәмді менің кешіріп дейді. Сіз бен біз жауласып жаманның ісін қылмайық. Осындай жырлар бар. Қарасаңыз, сол кезде Ноғай мен арадағы қақтығыстардың қандай дәрежеде болғанын, Ноғайлардың осы Еділ жайықтан кетіп Қырымға қарай ығысуы.
Ол енді жырларда бар ғой. Қаз туғанның қайран еділ. Қайранда мен кеттім. Қазақта күй бар соған байланысты ана ел айырылған. Ел айырылған. Одан кейін ана Зая бандитаның дерегі бойынша айтқанда осы ойраттар, мына хошауттар Сарыарқаға келгеннен кейін бұлардың өзі бір тайпаның өзі қырқысады. Қырқысқанда Байбағыстың інісі болып келетін кім деген? Көршіхан деген. Ол ана ағайындарына өкпелеп қиырға көшіп Тибет жеріне барады. Көк көлге. Ол жерге барып 10 мың әскермен Тибеттің 30 мың әскерін жеріп бүкіл Тибетті жаулап алады. Хошаут хандығын құрады сол. Хошауттың өзі бір тобы осы Сарыарқада қалса, бір тобы сол Тибетке барып мемлекет құрады. Ал енді торғауттарды білесіз, хорорлык. Олардың негізі Керейт династиясы деп айтады. Өйткені олардың ақ сүйек әулеті негізі Керейт Ванханның торылдың нелері ғой, әулеттер. Хорорлык бастаған 50 мың үй олар осы Сарыарқаны жайлап біртіндеп жылжып Еділ жайықты алды. Маңғыстауда Хиуа хандығы мен соғыстар туралы Әбілғазының есімде айтылады. Еділ мен жайықты алып Қалмақ хандығын құрды. Бұлардың дербес саясат ұстанымы 1724 жылға дейін болды. 1724-тен кейін барып, бұлар Ресейдің бодандығына кірді. Оғанға дейін бұларда сол осы Еділ жайық бойындағы бір күшті әскери мемлекет болды деуге болады. Қазақтармен негізі осы торғауыттармен хошауыттардың негізі байланысы жақсы болған. Енді бізде көп деректерде осы қазір Керей мен торғауытты байластырып жүргендегі дүниенің негізі бар ма сонда? Енді құпия сөздерде айтылады, торғауыт деген әскери құрылымның атауы. Мына Керейт Ванхан бар ғой, соның 1000 торғауыт әскері болды дейді. Шыңғысханмен 1203 жылы соғыс болды ғой, Халел-Зит әлетте. Сол кезде Ванханның 1000 торғауыт әскері тап берді деген сөз бар. Кейін енді Ванханның билігін Шыңғысхан жойғаннан кейін осы торғауыт жасақтарын осы Ванхан торылдың ұрпақтарына берген. Ол кейін келесі ол енді 1000 торғауыт болса, ол заман өсе келе басқа өзге де тайпалар қосылады, өсе келе ол үлкен бір әскери құрылым байланған. Бірақ билеуші әулеттер бәрібір осы торылдың ұрпақтары болып қала берді. Кейінгі кезде мына Арық бөкей мен Құбылайдың соғысы, одан кейінгі Хайдуңмен арада соғыс болды ғой 30 жыл. Сол барыста Ванханның ұрпағы сол Құбылай жағында соғысады. Ал енді бұл төрт ойратқа келіп қосылуы Есентайшының кезінде болған. Кейінгі кезде. Ал енді білесіз енді Ванханның ұрпақтарының тағы бір тобы мына Сібірде хандық құрды. Былайша айтқанда торғауыттың негізгі билеуші әулеттері сол Керейт Ванханның ұрпақтары. Ол тезірелері де бар. Осы менің ойлап отырғаным, қазір енді естіп жүрген шығарсың, қазір осы ұрылдық сепаратизм деген бір нәрселер бой көтеріп келе жатыр. Қалай болғанда сол Құба Керей дей ме, сондай бір жеке сала мәселесін қарастырып, одан да хабарың бар шығар деп ойлаймын. Мен қалай болғанда жарайды енді, тіпті арық ілкіге барғанда солай болғанның өзінде де бұлар бәрібір де басқа мәдениеттің өкілі. Кесесі ғой. Бүгінде сол екі мәдени кеңістіктің жаратылған, екі мәдени кеңістікте өзіндік түстігі қалыптасқан осыншама екі бөлек әлемді біріктіре алуы мүмкін ба осының? Одан бір дүниетаным шығып осы бізге келер пайдасы бар ма соның? Осы біздікі тыраштану ма, жоқ әлде шынымен туыс іздеу ма бұл? Сен не деп баға бересің? Бұл енді негізі Шыңғысханның ұрпақтарының арасындағы бөлшектенуден басталады ғой. Жаңа айтып отырмыз, Құбылай мен Хайду, Құбылай мен Арық бөкі арасындағы соғыстар болды. Сол барыста тайпалардың екі жарылуы. Құбылайды жақтағандардың бір топ, Арық бөкені жақтағандар, Хайдуды жақтағандардың бір топ. Сол барыста Құбылайдың жақтағандардың Юан мемлекетінің құрамында болғаны, олардың ана шығыстық мәдениетпен ана қидан, енді Моңғол өркениетінің негізі сол қидандарда болды ғой ошағы. Соған бағынуы, кейін буддизмнің келуі, қанат жаюы болды. Ал енді батысқа қарай Хайдуды жақтағандар шы, оларда алғашында далалық өркениетке адал болу деген ұран болды. Кейін келе оларда исламға беттеді. Сол барыста арадағы парық үлкейе бастады. Батыстағылар біртіндеп қайтты олар түрік өркениетіне. Кетіп қалды. Кетті. Сол барыста екі халыққа айналып кетті.
Соның өзінде кейбір ұқсастықтар болды әрине. Бірақ та ол заман ауса келе ол мүлдем екі басқа қалып болды. Екі түсінік шықты. Ал қазірде осы екеуін жымдастыруға әрекет жасаудың қаншалықты нәтижесі бар ма, жоқ па? Нәтижесі дегенде сіз ойлаңыз, Ресейдегі торғауыттар олар негізі орыс тілінде сөйлейді. Ал Қытайдағылар олар негізінен қытайласып бара жатыр. Ал Моңғолдағылар олар ойраттың негізгі тілін сақтағандар ғой. Әсіресе Шыңғыс ханның кезіндегі көне моңғол тілін осы ойраттар жақсы сақтаған дейді. Бірақ олардың да тілі қазір жоғалып бара жатыр. Былайша айтқанда бұл енді оларда өз түп мәдениетінен айырылып бара жатыр. Бұндай жағдайда ол сіз қалай мүмкін деп ойлайсыз? Дұрыс. Бұл меніңше коммерциялық бір бизнес секілді. Шындап келгенде бұның ұлтқа берер сапалық тұрғыдан да, сандық тұрғыдан да ешқандай мәні жоқ секілді. Тыраш нәрсе секілді. Осы жердегі жаңа діннен шығарып отырсың ғой шығын. Ойраттардың Будда дінінің қабылдауы. Алдында мен бұған қатысыз болса да айтайын. Алдында Моңғолдың енді мынау демографтары, маңдайын уқалаған мықтыларының барлығы осы Моңғолдың өсімі жайлы әңгіме айтып жатыр. Біз өзі 2 миллионнан 3 миллионнан аспадық, 2.5-нан. Осыны үлкен тежеуші болып отқан дүние бұл Будда діні деген тұрғыда енді өздері айтып жатыр талқылап. Жалпы мына халық ретінде біз өсуіміз керек. Өсуді ең үлкен тежеп тұрған мәселе сол тұрғыдан деп айтып жатыр. Әрине оны енді бұған қатысы жоқ. Жалпы мына ойрат оған дейінгі діни нанымы неге сүйенді? Тәңіршілдік болды ма? Ал неліктен олар Будданы қабылдады? Буданы қабылдағаннан кейін ол қандай трансформацияны басынан кешірді осы не ретінде? Жалпы бұлардың атауы қарап тұрсаңыз қалмақ дейді ғой. Иә. Қалмақ деген сөз енді Чәкәрімнің айтуы бойынша ол қалып қалғандар, өзінің жұртында қалғандар, болмаса өзінің көне мекенінде. Мекенінде қалған, болмаса кейбіреулердің айтуынша, кейбір зерттеушілер ол салт санасында көне бойымен қалғандар деген сөз. Неге оларды өйтіп атайды? Мысалы, тарихи рәсі дейді. Қарап отырсаңыз, ойрат пен моғолдың тілі бір дейді. Моғолстандықтарды айтып отыр ғой енді мына біздің мына Жоңғария мен осы Жетісудағы Қырғызстанды жайлаған моғолдар мен ойраттардың тілі бір. Бірақ бір-бірімен жау. Өйткені Тұғылық темірден бастап моғолдар ислам дінін қабылдады, ойраттар таңыршілдікте қалды. Көне дәстүрде. Бір-бірімен жауласқанын айтып отырмыз жаңа ғасыр бойы бір-бірімен қырылысты. Сөйтті. Иә. Бұл ғана емес. Енді ойраттар мен Шығыс моңғолдардың соғысы. Қарап отырсаңыз, оларда тілі бір халық, тегі бір халық, бірақ соғысты. Жаңа айтып отырмыз ғой, Күш ханның Тибетті жаулап алуы деп. Күш хан Тибетті жаулап алғаннан кейін, бұларда сол 1642 жылы сол Тибет дінін қабылдайды. Ламаизмді. Қабылдағаннан кейін сол Күш ханның кей ұрпағының күйеу баласы болды ғой. Ойраттың мықты ең бір шоқтығы бейік қонтайшысы дейді, ғалдан. Оның лақабы Бөсегіт дейді, ойратша. Оған хан деген атақты береді қоса. Бөсегіт хан. Ғалдан Бөсегіт деп аталады. Ол өзі ойратта көп жыл тәлім алған. Ағасы Сенге өлтірілгеннен кейін барып, ол Жоңғарияға қайтып келіп билікке отырады. Тағы бір ойраттың атақты ақылманы болды ғой, Заябан дейді деп. Осы ойрат тарихы туралы да мықты деректер қалдырған. Ода сол осы ламадан не қатты берілген адамдар. Десе де жаңа сіз айтып отырған демографиялық өсім жағдайына байланысты бағытқа келсек, ол Жоңғар хандығы жойылғаннан кейінгі кезде болды. Ал енді ойраттардың күлденіп тұрған кезінде, мысалы Қалдан Серенге дейінгі, Әмірсанаға дейінгі кезде жаңағы сияқты әгір діннің бір кері жақтарын пайдалану, мысалы демографиялық өсімді шектеу, ол негізі мына Мәнжүр империясының саясаты болды. Мәнжүр империясы үшін алып айтқанда моңғол халықтары ол өте жауынгер, өздеріне қауіпті. Бұларды тежеп отырудың бір саясаты ретінде осы дінді қолданды. Ол дін бойынша ағайынды екі адам болса, біреуі міндетті түрде бұтқанаға монах болады, үйленбейді. Осылайша ол өсім шектеледі.
Ar jada саясий маселе жатыр экен ғой. Ая. Нені осы жерде мынандай сұрақ қойын деп отыр да. Бүгінгі енді қалай болғанда Жоңғар империясы құлады. Ол белгілі нәрсе. Ал оның бәрінде мұрагер кім? Оған біз кіре аламыз ба? Біз мұрагер болып саналамыз ба? Ол демек ол тайпаның ішінде де біз болдық қой. Оның құрамында болдық. Қалай болғанда да мынандай ой бола ма? Мысалы, әрине біз тарих өтті, кетті, бірақ мысалы, философияда теріс деу, теріс деу деген бар. Бәрібір де тарихи болған оқиғаға баға беру деген болады. Бұлай болмағанда қалай болар еді деген секілді сұрақ қоя аламыз әрине. Жалпы осы Жоңғар империясы сақталғанда, тұрғанда не болатын еді? Біздің жағдайымыз не болатын еді? Жалпы бізде осы Жоңғарды ата жау секілді көріп, оған арашасы, оны кәдімгідей мына орысты дос қылып, жаңағы бір өз тарихыңды өзіңге жауып тұр ғой былайша айтқанда енді. Соның ішінде өзің жүрсің, өмір сүргенсің, қаның сөлің бар ол жерде, сен де жүрсің, тынысың бар. Бірақ осы қойғым келіп отырғаны дүние, жаңағы бірінші осы сұрақты анықтап алайықшы, Жоңғар империясы жойылмағанда не болатын еді? Біздің жағдайымыз не болатын еді? Қалай болғанда Жоңғар факторының мысалы алдында өзің кеше екеуі әңгімеде айтып жатсың ғой, оның мысалы манжурлар мен орыстардың белгілі мөлшердегі империялық мысалы несін тежеді деп. Иә. Ғасырлар бойы тежеді деп. Яғни біздің ұлт болып ұйысуымызға да Жоңғар үлкен әсер болды. Біз оны жоққа шығара алмаймыз. Осыға сен тарихшы ретінде не айтар едің? Осы Жоңғар империясының осы құлап жойылып кеткені дұрыс болды ма? Ол біз үшін қандай фактор болды? Оң біз үшін оң болды ма? Әлде теріс болды ма? Негізі ол оң жағда болды біз үшін. Теріс жағда болды. Ал біз теріс жағын айтайық алдымен. Теріс жағын айтатын болсақ, бізбен Мәнжүр империясы арасындағы ойраттар үлкен бір былайша айтқанда қалқан дейді ғой. Соның рөлін атқарған еді. Ол қалқан жойылды. Содан Мәнжүр империясы мен ойрат жойылғаннан кейін Сарыарқаға дейін басып кірді мысалы Мәнжүрдің әскері 1756 жылы. Ал енді орыстарды білесіздер, кезінде Серен Дондоптың әскері мысалы Суан Раптанның кезінде. Одан бұрын Қарақұлай, Хонтайшының кезінде мына Сибирияға дейін орыстарды жолатпай тұрды. Орыстар басым келген жағдайдың өзінде не істеді дегенде Сибириядан халықтарды көшіріп әкетті. Мысалы Енесейдегі қырғыздарды Жоңғарияға көшірді. Тіпті десеңіз, әзірге осы Хакасияда өмір сүріп жатқан хакастар бар емес пе? Солардың өзін Жоңғарияға көшірді. Мысалы әзірге Алтай тыбаларды да осы мына Шығыс Қазақстан Павлодарға дейін көшіріп алып келген кез болған. Олардың кейін ата мекендеріне қайтуы Жоңғар жойылғаннан кейін болды. Ал енді мына батыстағы қалмақ хандығы. Ода жаңа айтып отырмыз ғой 1724-ке дейін Петрдің кезіне дейін мысалы орыс от қаруға ие болып күшейгенге дейін бұлар да орыс империясы үшін бір түрлі қорқыныш болды. Батыста қазақтарға былайша айтқанда тосқауыл қалқан рөлін атқарды. Ал шығыста ойраттар білесіздер, Қарақұлай Хунтайшының кезінен бастап есептегенде Мәнжүр империясының құрылған уақыты 1616 жылы. Қытайды жаулап алып күшеюі 1644. Ал ойраттардың күшті мемлекет құруы да осы кезде болады мысалы. Қарақұлайдан кейін 1640 жылдарда. Ол кезде Мәнжүр империясы шығыстағы монғолдармен одақтаса бастады. Шығыстағы монғолдарды батыстағы осы ойраттарға қарсы айдап салып отырды. Сол барыста ойраттар әсіресе қалдан бөшіқтінің кезінде жаңа айтып отырмыз. Монғолияға таласу соғысы болды. Екі империяның арасында, ойрат пен Мәнжүрдің арасында. Пекин қаласында 700 шақырым жерге дейін келеді қалдан бөшіқтінің әскері. Егер де тұтас сол кездегі монғол халықтары біріккен болса, бәлкім Мәнжүр империясы Монғолияны да, Тибетті де, Шығыс Түркістанды да жаулап ала алмайтын еді. Енді Қалданның кімге жазған хаты бар? Харшиннің Нояныны. Біз тұтас монғолдар бірігейік. Біз біріккенде ғана Шыңғыс ханның ата жолын жалғастырамыз, империяны құрамыз деп. Ал оған қарсы келгендерге менің қылышым дайын дейді. Ал енді оған Мәнжүр империясының жол беруі мүмкін емес. Жаңағы өзіне бағынған жаңағы осы күнгі қалқан монғолдар
ana ішкі моңғолдар солардың әскерлерін қосып Түмен деген еселеген әскермен Қалдан Бошықтыға қарсы соғысты. Қалдан Бошықты 1697 жылы Қобда жерінде құсадан өлді деді. Әсілі ол жеңілмейтін деді. Оның ағасының ұлы Суанрабдан артық шебін елеп алды деді. Шегінер жолын кесіп тастады. Содан ол құсадан өлді. Суанрабдан келісімге келіп Қобданы шегара етті. Собарыста не болды дегенде Моңғол даласынан айырылды. Көшпенділер. Талай империялардың жұрты болған жер ғой мысалы. Ғұн империясы болсын, Көк Түріктің, Ұйғырға ғанаты, кейінгі мынау Моңғол империясының орталығы Моңғолияда болды ғой. Орқонның бойында. Сол даладан айырылды. Келесі кезекте Мәнжур империясы мен Тибетке таласып соғысты. Суанрабданның кезінде. Тибетті негізі ана Қалдан өзінің қайнатасы Тибетті басқарып тұрған Хошауыттың ханы соны жеңіп қосып алады ғой. Суанрабданның кезінде Мәнжудың әскері 100 мың әскері Тибетке кіре бастайды. 1720 жылы осы Тибетті түпкілікті басып алды Мәнжулер. Содан кейін барып ана Суанрабданның ана Қазақ жеріне жорық жасауына жол ашылады. Былайша айтқанда. Ал енді Ресеймен қақтығыс жаңа айтты Қарақұла Құнтайжының кезінде Сибирияға талас, Байқал көлінің маңындағы қақтығыстар. Қарақұланың 1630 жылғы жорығы сол барыста Сибириядағы тайпалар ана Саян Алтайды мекендеген көптеген тайпалар батысқа қарай қоныс аударды. Бұл не дегенде біздің мына кіші жүздің көптеген тайпалары. Өйткені олардың осы кіші жүз тайпаларының аттарымен аталатын өзен көлдердің аттары әлі бар, әлі сақталған. Тіпті сол тайпалардың қалдықтары әзірге Алтайларда, Тыва, Хакастарда бар. Мысалы, Тывада Алаша деген өзен бар. Бізде Алаша деген ру бар ғой. Алтайда Беріш деген көл бар. Черкеш деген өзен бар. Одан солтүстікке қарай Кет деген өзен тұр. Қарап тұрсаңыз. Алтайларда да Сағал деген тайпа бар. Бізде Қара Сақал дейді ғой. Қара Сақал емес әгі. Сағал. Сағал ғой. Иә, рең. Соған байланысты мысалы Адай дегенде соларда бар мысалы Ағадай, Көгедай. Тіпті орта жүздегі тайпаларды құраған мысалы Төлеңгіттер, Телеулер кіші жүзде. Бұлар әсілі сол кезде Саян Алтайды мекендеген тайпалар еді. Жоңғардың жаңағы Қарақұланың жорығынан кейін барып батысқа қарай кетеді. Жағалбайлы бар ішінде мысалы. Жағалмай деген сөз енді моңғол тілінде крестке жақын белгі ғой былай. Т әрпіне жуықтап келеді. Осыны жағалмай дейді. Бізде тайпаларға кіретінде. Не жағы болды? Ал қалай болар еді жаңа? Сіз не жағын айтпасыз ғой? Иә, империя егер біз мен негізі әзір қазақтар үшін пайдалы жағын айтып жатырмын. Егер де жоңғар мен қазақ одақтасып, бірі шығыста, бірі осы қазақ даласында тұра берген жағдайда, ондай болса біз бүгін Қытаймен шекараласып отырмайтын едік. Қытайдың шекарасы анау Қансу жақта болатын еді. Арада. Ортада бір мемлекет болатын еді. Ал енді Торғауыт хандығы өмір сүрген жағдайда біз батыста Ресеймен шекара болуымыз екіталай еді. Жер жағынан кішкентай боқ болатын бедік? Жер жағдайында енді сәл кішкентай болуы мүмкін еді. Бірақ әлдеқайда геосаяси жақтан қауіпсіздау орында болар ма еді. Екі жағында екі орта шенінде екі ел отырады дейсің ғой. Иә. Одан олардың халық саны да аз болған жоқ қой. Жоңғариядағы халық санының өзі 600 мың дейді. Торғауыт хандығында 50 мың адам көшті. 50 мың отбасы. Хошауытқа барған 100 мыңнан артық халық бар. Енді қосыңыз қанша халық? Миллионнан артық халық оларда. Енді ол бәрін моңғол тілдес деп те айтуға болмайды. Мысалы, Жоңғар хандығының құрамында соларға бағынып отырған әзірге Сібір, Саян Алтайдың түркілері бар. Көшпенділер деген айтатын болсақ. Тіпті олардың ішінде 4000 отбасы дулаттар, 6000 отбасы керейттер бар. 4000 отбасы төлеңгіттер, 4000 отбасы қырғыздар дейді. Қарап отырсаңыз, осы қазақ халқының да едәуір бөлігі кезінде осы Жоңғардың құрамында болған. Енді бұл өте бір жауласқан, өте бір қырған дегенді кейінгі кезде мына Совет өкіметі жасаған ғой. Ал оған қазір тоқталамыз.
Сонымен біз бүгінгі жоңғардың мұрагері деп кімді айтамыз? Осы бізде бір өте бір жаман нәрсе бар да, мысалы Маңғолды қазір сол жоңғардың мұрагері деген секілді бір қабақат қателік бар. Мен мысалы Маңғолды сол жоңғарлар деген секілді түсінетін. Бұл мүлде екеуі екі ұғым ғой. Ал енді осының кішкене арасында сонымен нақты бүгінгі оның төл мұрагері осы деп кімді елендіреміз? Жоңғардың негізі мұрагері ретінде кімді айтуға болады дегенде? Торғауды айта аламыз ба? Торғауыт ол батыстағы қалмақ хандығының мұрагері ба тіке. Ал енді шығыстағы жоңғардың мұрагері олар негізі қалған жоқ. Қалған жоқ па? Олардан қалған басты тайпа геноцидке ұшырады. Тек аздаған қалдықтары ғана қалды. Неше мың адам ғана тірі қалған. Енді оның бағынышты тайпа дөрбеттерден қалғандар біршама көбірек, олар әзір Қобдада тұрады, білесіз. Айтатын болсақ, керісінше жоңғар ақсүйектерінің тікелей әмірсананың ұрпақтары қазақтың ішінде қазақтанып кетті. Мысалы, Қожаберген батыр асырап алды ғой, әмірсананың балалары. Ақсүйектер қазақтың ішінде қалды. Геноцидке ұшыраған кезде жоңғарлардың Қытай тарихшыларының есебі бойынша 20% қазақтардың ішіне кірген. Бұл нақты дерек. Есептейтін болсақ, сол кезде 20% халық деген 100 мыңнан артық қалды. Былайша айтқанда, қазақтың саны да ол кезде сол миллионның ары бері жағы. Оған кейінгі қосылған ана Еділ қалмақтарының шығысқа көшу барысында қосылғандар тағы бар. Жаңа айтып отырмыз ғой, бұл жоңғар мемлекеті тұтас бір тілді халық емес. Түркі моңғолдардың қоспағы. Осы жерде әдемі не шығарып отырсың, қалай болғанда да тарихта мынандай ұғым бар, отар елдің тарихын отарлаушы ел жазады деген. Оны өзің білесің. Біздің тарихымыз үлкен, бірақ бір жұп-жұқа оңтайлы саяси әтір сепкен бізге бір әдемі тарих жасап берді, тырнақ ішінде әдемі тарих жасап берді. Соның бірі жаңағы, міне өзіміз соның ішінде отырсақ та осы жоңғармен жауығу, жеті бабаға дейін кек тұту, жоңғарға дегенде жаңа төбе шашымыздың түрегеліп кетуі, осы мифті кім орнықтырды біріншіден әрі? Осыны сен айтсаң. Екіншіден, қалай болғанда да біз осы төндіреміз, мынау Ақтабан шұбырында Алқакөл сұламасын өзің білесің. Бұл нақты осы біз ойлағандай болған ба? Әлде бұның қабағат қателігі бар ма? Осы жоңғарға байланысты орыстардың жасап берген миф, немесе біздің оған деген реакциямыз әлі күнге дейін. Дұрыс па, әлде бұл қате ме? Негізі бұл қателік. Өйткені, сіз қарайтын болсаңыз, жоңғар мен қазақтың арасында бір керемет өте әскери үлкен қақтығыстар болған емес. Жоңғардың негізгі әскері ол Мәңгі империясымен соғыста болды. Ал енді Сибириядағы, мынау Тобылдағы, жаңағы Саян Алтай жақтағы әскері Ресейдің нелеріне қарсы бағытталды. Қазақтарға қарсы үлкен жорық болған туралы дерек аз. Енді біз нені айтады ғой мысалы, Орбұлақ шайқасы деп Жәңгір ханның кезінде. Оның өзі бір үлкен бір әскери қақтығыс деуге тұрарлық емес. Мысалы, қарайтын болсаңыз Жәңгір ханды қолдаған жаңағы Хүнделенің тайшы мысалы, Қошауытты, Торғауыттың тайшылары Жәңгір хан жағында. Ойраттың әскерімен соғысты, бірақ екі жақта бір-бірін ала алған жоқ, тегінде. Кейінгі қақтығысты айтатын болсақ, ол Қалдан Бұршықтының кезіндегі. Мысалы, Сайрамды қиратып кеткен соғыс. Бірақ оның өзінде ол халықты қырғындау туралы оқиға айтылмайды. Мысалы, Бұқар хандығына жорық жасады Қалдан Бұршықты. Әбдүшкірдің 30 мың әскерін жеңді дейді. Одан кейінгі соғыс әрине ол Суан Рабданның кезінде болды ғой. Суан Рабданның кезіндегі 1720 жылдардағы соғыс. Бұл былайша айтқанда халықтық геноцидке жатпайды. Бұл тек екі елдің арасындағы әскери қақтығыс. Ақтабан шұбырында, яғни 1723 жыл болды ғой. Бірақ ода нақ қанша жоңғардың әскері келгені туралы бізде толық мәлімет жоқ қой. Біреу 70 мың дейді, біреу
100 000 дейді. Ал қанша халықты қырды дейді? Мысалы, ол кейбір зерттеушілер айтып жүр ғой, халықтың 3-тен 2-сін қырды дейді. 3-тен 2-сін қыратын болса, қазақтың кезінде тайпаларының сақталмауы керек еді. Бірақ көбі сақталып отыр ғой. Былайша айтқанда, Ақтабан сұрынды деген ол негізі тұтас халықтық емес. Бір өңірлік сипат алған бір әскери жеңіліс. Сол барыста сол жеңіліс болған жердегі халықтың басқа жаққа көшуі. Қаратау өңірінде болған бұл негізі. Бұл туралы жырда бар ғой. Арғындар Қаратаудан аса көшкен, Ақтабан шұбырынды осы дескен дейді. Бұл көбінде мына Чәкәрімнің жазбалары арқылы бізге жетіп отыр. Ал енді Қаратаудан басқа өңірлерде де қазақтар болды ғой. Ал енді жаңа айтып отырмыз, ана Жетісу маңындағы ұлы жүздің қазақтары, олар одан бұрын жоңғармен шартқа отырып, тыныштық келісімге келіп, бодандыққа кірген. Енді орта жүздің қазақтарының бодандыққа кіруі ол 1742 жыл болды ғой. Жоңғар бодандығын мойындау. Оның алдында Қалданның тағы 30 000 әскері екі бағытта, бірі Сыр бойына, бірі Сарыарқа бағытында кірді. Сарманжы бастаған осы Есіл бойына. Сол кезде орта жүздің қазақтары батысқа қарай ығысты, Ор бойына дейін. Абылай хан тұтқынға болды, тұтқынға алынды, келесі 2 жылдан кейін босатылды. Сол барыста шартқа отырды Абылай хан, олардан қыз алып, күйеу бала болды. 9 жыл бойы, былайша айтқанда Лама Доржының кезінде дейін, 1751-ге дейін арада тыныштық болды. Былайша айтқанда үлкен әскери қақтығыстардан көрі барымталық. Жылқы айдау, шауып кету деген сияқты оқиғалар көбірек болған. Енді екі елді тұтаста енді өте тату болды деп айта алмаймыз. Әскери қақтығыстар болғаны рас, бірақ ол әзірге үлкен масштабта көтеріп, түрлі-түрлі кинолар түсіріп, үлкен ақпаратта болмаса кейбіреулердің бір өзінің ата-бабасын көтеру мақсатында, иә, біздің ата-бабамыз Жоңғарды айтып кеткен еді. Осы Жоңғардың арқасында қазақтың қаншама батырлары пайда болды ғой, шын айту керек. Иә, иә. Ол негізі Жоңғардың соңғы кезінде болды ғой. Оны енді Чоқан Уәлиханов айтады, Абылайдың кезіндегі 30 жыл қазақтың алтын дәуірі деп. Ол енді 1751-ден 1781-ге дейін қаралып айтып отыр ғой. Ол енді рас. 1751-де Жоңғар өз ішінен қырылысты. Қазақтар оны өз пайдасына пайдаланды, әрі жеңістерге жетіп, бұрынғы Жоңғар басып алған жерлерді қайтарып алып отырды. Соңында Жоңғар тұтас жойылғаннан кейін Жоңғардан қалған жерді, бұрын басып алған жерін бәрін қайтарып алды. Әзірге қазақ даласы, қазақ жері толықтай қазақтың иелігіне өтті. Былайша айтқанда жоңғарлардың көршілес өмір сүруінің арқасында қазақтардың ауызбіршілігі болды. Былайша айтқанда ол этникалық ұлт ретінде үйітіп кетті ғой. Иә, сол сыртқы жауға бірігу үшін қазақтар бірігуге тура келді. Ал жоңғар жойылғаннан кейін қазақтардың да ру-ру бойынша өз алдына ыдырау, бас-басына кету жағдай пайда болды. Білесіз, арада көп өтпей Ресей бодандығы, мәнжір бодандығы пайда болды. Мемлекеттік неден гөрі жеке тайпалық мүдде күшейіп кетті жоңғардан кейін. Бұл жойылуының былайша айтқанда зиянды жағы. Осы жоңғардың негізгі жойылуын тездеткен факторлар не факторлар болды? Осы мен таңғаламда осы көшпенділердің кейде аусарлығы ма, аңғалдығы ма, енді екі жағында қалай болғанда осыншақты көшпелі, дүние танымы бір, кеңістігі бір, уақыты бір, иә, танымы бір ұлттың осыншақты, енді одан ба бізде қаншама қан сауғалық қалғай түстік қой, енді осының әсірегенінің нәтижесінде бір орысқа одан болып отырмыз ғой. Осыншақты неге біз нені ескермегендіктен болды осыншама бір империяның, күркіреп тұрған империяның осылай жойылып кетуі? Біздің міне өсіп барып орысқа бодан болуымыз осы неден болды? Ненің нәтижесінде болды? Негізгі себеп ол кезде көшпенділердің дәуірі өтті ғой. Сіз Шыңғысханның отырықшылықтық бір факторды ескермеу болды ма? Мысалы, бір нәрсені салыстырайық. Шыңғысханның заманындағы Орта Азиядағы сауда, керуен, жібек жолы саудасын. Жоңғардың кезіндегімен салыстырған жағдайда
Жоңғардың кезіндегі саудан салыстыратын болсақ, әлі де қайда төмен. Бұлайша айтқан кезде экономикалық тұрғыдағы фактор. Жоңғар мемлекетінің экономикалық факторы әлсіреді. Бұлайша айтқанда жаңағы Мәңгі империясымен арадағы соғыстардан кейін әсіресе ана Мин патшалығы дейді, Қытай Мин патшалығы кезінен бастап, олар батысқа қарай өздерінің керуен сауда нелерін, порттарының бәрін жауып тастады, сауда бекеттерін. Содан сауда әлсіреді. Бұл бір фактор. Келесі әрине бұл от қарудың пайда болу. Жоңғарларда енді от қаруды мысалы... Жо, соған маған ең таңғалатыным, міне қарап, іргеңдегі ең негізгі ел от қаруын жасап жатқанда біз не істеп отырмыз сол кезде? Біз неге ойланбадық соны? Біз содан қынадай қырылып қалатын, біз неге ұқпадық? Іргеңдегі ел жасап отыр ғой енді оны. Әрине оған отырықшылық фактордың әсері бар деп ойлаймын. Жоңғарларда от қаруды жасамады емес, жасады. Мысалы, швед офицері Ерен атты жаңа айтып отырмыз ғой. Сирен Дондоптың 10 мың әскері орыстың бекінісін шапқан кезде орыстың 3 мың әскерін, қарулы әскерін жеңді. Содан кейін Ерен атты тұтқынға алды, одан от қару жасатты. Бізде тарихшылар неге айтпайды білмеймін. Сол кездегі орыстың құжаттарын қарасаңыз, енді Әбілқайыр ханның кезіндегі жағдайлар ғой. Қазақтарда от қарудың бар екенін айтады, шілті мылтықтың. Ол шілті мылтықтың қайдан келеді десе, Ирандағы, Үндістандағы керуендер арқылы сатып алып отырады дейді. От қару жоқ емес бар, бірақ деңгейі төмен от қару. Енді Ерен аттың жасаған зеңбіректері ол әрине Жоңғарды белгілі дәрежеде күшейтті деуге болады. Мысалы, жаңа біз айтып отырған Қалдан Бөшегіттің Мәңгі империясымен арадағы соғыста жеңіске жете алмауының басты себебі де осы от қарудан. Өйткені Мәңгі империясының қолданған зеңбіректері, ауыр зеңбіректер болды. Соның салдарынан Қалдан Бөшегітті жеңіліске ұшырады. Одан кейін тағы бір фактор болса, ол көшпенді халықтардың басының бірікпеуі. Енді Жоңғарды енді түпкілікті жоюға бағыттаған әрине ол Жоңғардың ақсүйектерінің ішіндегі таққа талас. Қалдан Серен өлгеннен кейін оның орнына отырған Суан Доржы. Суан Доржыдан Лама Доржы өлтірді. Лама Доржыға Дауашы мен Әмірсана қарсы шықты. Олар қазақтарға кеп паналады. Жаңағы ойбай қазақтар Жоңғармен жау деп жүргенде міне Әмірсана мен Дауашы келіп еді, қазақтар оларды қолдап Жоңғардың тағына отырғызып берді. Ол енді Әмірсана мен Дауашы ол екеуі жалғыз қашып келмейді ғой. Оның да өзінің қарасты әскері бар, халқы бар дегенде елігі бар адамдар. Былайша айтқанда жауластық та болды, достасу да болды. Ал енді Дауашы мен Әмірсана билікке шыққаннан кейін Әмірсана мен Дауашы бір-бірімен таққа таласты. Содан кейін Абылай Әмірсананы қолдады мысалы. Содан кейін Дауашының әскері Сарыарқаға 20 мың әскермен кірді. Оны қазақтар талқан қылып жеңді. Мұхтар Мағауиннің айтуынша бұл қазақ пен жоңғардың арасындағы бір қазақтардың қол жеткізген бір шешуші жеңіс дейді. Енді оны бағып отырған Мәңгі империясы да Әмірсананы қолдайды. Соның кейін Әмірсана қазақтардан гөрі мәңгілерге сүйеніп билікті тартып алудың оңай екенін ойлап, содан Мәңгінің әскері дегенде ол көп Мәңгі емес, керісінше ана Қалқаман ол ішкі Моңғолдан құралған көшпенділердің әскерлері ғой. Соларды бастап келіп Дауашыны жеңіп шығып Жоңғардың тағына отырмақшы болады. Бірақ та Мәңгі империясы ол мақсатқа жеткізбей, оны тек Хойт тайпасын ноян етіп тұтас Жоңғардың билігін оған бермейді. Осылайша айтқанда Жоңғар империясы жойылуға бет алды. Жойылды десек те болады. Міне осы жерде мен осы Жоңғармен қазақтың тіл мәселесіне байланысты. Сол кездегі бұл сөйленген тіл қандай тіл болды? Мысалы, бұны сұрап отырғаным, өзің білесің енді, біздің белгілі бір адамдар тұтқындап алған, белгілі бір ірі адамдар тұтқынға байланысты бізге мәмілегерлікке белгілі адамдардың барғандығы, оған байланысты айтқан енді жараңыздар бар, соның ішінде Қазыбектің жыр өлеңдері бар сонда. Мысалы, жаңағы біз қазақ деген малбаққан елміз, ешкімге тиіспей жаңа жай жатқан, осы сонда осылай тура айтқанда олар түсініп отырған ба? Ол қалай осы?
Әлбіл тілмәшме сөйліп тұрма. Осының бір арашығын ашмайтын берсен. Сол көздегі бір ортақ тіл не болды? Әлді біл тілмәші етіп жүрді ма? Әлді бір бірімін еркін түсініп отырдық па? Еркін түсіну қиын деп ойлайым енді. Былайша айтқанда әзіргі тіл мамандары... Бұл не? Мына тіл не сонда бұл? Жаңа біз Қазыбектің тілі жаңа айтып тұрған. Қазыбектің тілі мен ойласам... Құтаққан еліміз деген сөз. Бұл әлі папс па? Иә. Бізде негізі қазақтарда Абылайханды білесіз. Абылайхан көп тіл білген адам. Жаңағы ойраттың тілін жетік білген адам. Сонымен қатар ол Абылайхан орыс құжаттары айтуынша ол мәнзу тілін игерген. Тіпті мына енді жақын тіл ғой, енді сарт өзбек тілін оны да білген. Былайша айтқанда тілмәш арқылы сөйлесудің керегі жоқ. Екі халық бір-бірімен араласып жүргеннен кейін бірінің бірі тілін үйреніп алу қиын болмаған. Түсінеді ол айтқанын бәрін, иә? Иә, иә, түсінген. Былайша айтқанда, қазіргі кезде орыстар мен қазақтар араласып жүр ғой. Бір-бірімен сөйлесіп жүреді. Мысалы, қазақша білген қазақ орысша да біледі. Сол сияқты ойраттармен де солай сөйлескен. Бірақ та ойраттың тілі ол орыстың тіліне қарағанда әлдеқайда жақын тіл. Жақын тіл. Өйткені Шыңғысханның кезіндегі орта ғасырлық моңғол тіліне ең жақын болған тіл тағы осы ойраттың тілі. Сол үшін олар тілмәштің керегі жоқ, өздері аралас құралас болғаннан кейін, мысалы, шекаралық жақта ойрат тілін білетіндер өте көп болған. Ана Абылай хан мен Мәңгүр империясының арасындағы хаттар түгел ойрат тілінде, ойрат жазуында жазылды. Тотын жазуында дейді. Ойраттың жазуы жалпы мына Қытай иероглиф секілді ме? Жоқ, көне ұйғыр жазуы ғой, соғды жазуы. Оны кейін наймандардан Шыңғыс хан қабылдады. Содан оны мәңгүрлер де пайдаланды, ойраттар да пайдаланды. Бұл жердегі мәселе солай болды дейсің ғой. Енді бір сұрақ, қалай болғанда енді бұл жерде олардың атының ізі тиді, мекен етті біліп отырсың. Соған байланысты мына жер атаулары қалды, топонимдік жер атаулары. Мысалы, әсіресе мына Шығыс Қазақстанның өн бойы толығымен былайша сыңсып тұр. Сол бұрынғы атауларға, мысалы, мына біз арғы беттен көшіп келген кезде Айбалта деген мысалы неден асатымыз бар. Үлкен кезеңнен енді мал асырап арғы жаққа қарай. Ол өтіп бір пышақтың қырындай өте қауіпті. Бір малдың артынан бір мал ғанып артынан еріп отырады. Себебі екі мал қатарласып келсе, ана жаламыдан ұшып кетеді. Сондықтан енді Айбалта деген сен көбісі айтасыз, ол балта секілді. Менің ойымша оны біздің әкейлер енді сезеді ғой ана сөз. Ол бұл Айбалта емес, Аюлта болу керек. Аюлта деген қауіпті деген сөз. Енді қауіпті. Иә, аю деген шошу деген сөз. Аюлта дейді, аюлта деген өте қауіпті. Соған байланысты айтып отырады, аялай мына жақтың тарбағатай дегеніміз мына суырыл емес пе? Тарбақтан шығып отыр ғой деген секілді. Міне енді осыған байланысты міне ұлан қызыл екенін біліп отырсың. Осыға байланысты бір айтып өтсең, қалай болғанда қазақтың жерінің топонимдік жер атауларының бәрі осы көне жоңғардан кезіндегі бұны жалпы жоңғардан және қарастыруға болмас бұны. Енді мысалы сізге тіпті оны арыдан қарастырамыз. Мысалы Махмұт Қашқари айтады, мысалы Ертісті айтады. Ертіс дәриясын айтады. Мысалы Ертіс деген сөз моңғол тілінде ершүс деген сөз ғой. Ершү деген сөз тентек, қазақша айтқанда ершінді. Ус деген су деген сөз ғой. Тентек, ершінді су деген сөз. Ал енді Махмұт Қашқаридің кезінде қайдағы жоңғар келіп қойып кетеді, қайдағы Шыңғысхан келіп қойып кетеді деген мәселе. Түркі ғой сонда. Иә. Былайша айтқанда Жужан қағанаты, мысалы түрік қағанатының алдындағы сон кезінде қалыптасты деген сөз. Мысалы Алтай. Алтай деген сол ана Қытай деректері бойынша түрік қағанаты кезінде оны Алтын тау дейді. Ал моңғолша оны Алтай. Былайша айтқанда алтын қосылған тай деген лылы деген сөз ғой. Алтынды Алтай деген сөз. Дұрыс айтасыз. Солай қалыптасты кейінгі кезде мысалы. Шыңғысханның жорығынан кейінгі кездерде мысалы ана Моғолстан деп айтып отырмыз ғой жаңа. Онда Мұхаммед Қайдардың өзі айтып отыр ғой. Моғол мен қалмақтың тілі бір деп. Екеуі де алаш деп айтады дейді мысалы. Кісі өлтірушіні екеуі де алаш деп айтады. Алаш дегенде мысалы біз алаша хан дейміз ғой, Сұлтан Ахмет хан.
Karabasan sol kezde Muhammed Haydar Dulati aytadı, Moğollar, Oyrattar kelmeген кез. Әмір Темір мен керейттердің әскері Алматыда чайқасты дейді. Әзірге Алматыны айтып отыр. Қарасаңыз Алматы деген сөз моңғол тілінде Алмалы деген сөз. Қарасаңыз Арханут дейді мысалы. Тарихи Рашид деген мына Моғолстаннан айтып отырған енді. Арханут дегенде моңғол тіліндегі сөз мысалы Тарбағатайдың мына жақ беті. Ал енді жоңғар кезіндегілерді айтатын болсақ, ол енді өте көбейіп кетеді. Мысал Балқаштан бастап айтайық. Балқаш деген жайылған деген сөз. Жайылған. Иә, иә, иә. Қазақша айтқанда былай балқыған дегенге келеді. Аягөз. Аягөз. Не мысалы аяқтай су. Әгі кесе не аяқтай су. Иә, иә, тостаған. Баханус. Баханас. Баханас. Бахан деген сөз кіші деген сөз. Кіші су. Иә. Ары қарай кете беріңіз Тарбағатай. Суырлы тау. Арғалтай дейді мысалы. Арқарлы. Ал енді Алматының маңына барыңыз енді. Кеген. Кеген әулие. Кеген деген сөз әулие. Таскелең адамның аты, Шамалхан адамның аты, Буралдай. Айта берсеңіз. Нарынқол. Нәринқол деген сөз ғой, жіңішкенің көзі. Иә. Бұл енді Қазақстан шығысы мен Жетісу деген емес. Мысалы, орталық Қазақстанға қараңыз. Қорғалжын дейді. Бұл не қорғалжын? Қорқ. Қорғалжын. Қоршалған қорқ деген сөз. Оны біреулер оны қорғасынды деп өтірік сөйлейді. Екі бастыз айта берсеңіз. Батыстағы қобда өзені. Екі бастызды қайдан таратып отырсың? Екі бастыз. Екі бас. Бұның да ик деген сөз үлкен деген сөз қой. Ал соңда ұс деген сөзге қараңыз. Су. Ол жерде екі адамның басындай тұздан қалыптасқан сөз емес. Дұрыс айтасыз. Енді қобда батыста. Нарынқұм. Қараңыз. Бұл өте көп. Өте көп. Бұның бәрі сол тек жоңғармен ғана емес, жаңағы Моғолстанмен, Шағатай хандығымен, барлығымен қарастыруға болады. Түгелінің дерегі қалған жер болып тұр ғой сонда қарасаңыз. Мысалы Семей деген сөздің мысалы символатын сықтайды ғой. Жеті шатыр деп. Жеті шатыр. Ол да кезінде ана ойраттың, ана бұтқа табынатындардың жеті шатырдағы несі тұрған жер дейді. Соған байланысты жеті шатыр деген сөз қалыптасқан. Символатын сықтайды. Аналар қарап айтқан болып тұр ғой. Иә. Орыстар қарап. Мысалы сіз Алматының оңтүстігіндегі тауда ойрат тілінде жазылған суретімен нелер тұр ғой. Діни уағыздың суреттері және жазуы тұр, ойрат жазуымен жазылған. Бұның өзі соған дәлел болады кезінде ойраттардың осы арада жасаған. Кімнің айтқаны бар мысалы мәшһүр Жүсіп Көпеевтің Сарыарқа туралы жазбасы. Сол кезде де айтады ғой, бұрын осы Сарыарқада қалмақтардың жайлағаны туралы, ноғайлардың жайлағаны туралы, естектердің жайлағаны туралы айтылады. Демек Сарыарқада осы жерде енді аяғына да тәмамдап қалған секілдіміз әңгімеміздің. Осы жаңағы жоңғарға байланысты біз Қазақстан тарихын қалай жазуымыз керек, оны біз қалай оқытуымыз керек, алдындағы сол инерциямен оқыта береміз ба, жоқ әлде бүгін құдайшылығын айтып басқаша жазуымыз керек па? Жазса ол қалай жазылу керек сенің ойыңша? Сен мынау жас деген сөз, жаңалық деген сөздің бір синоним секілді нәрсе. Уақыттармен бірге ақиқаттар ашылады ғой енді, өтіріктер ашылады. Сол үшін уақыт керек шығар. Дәл осы жоңғар мен қазақтың арасындағы қарым-қатынас, е? Ондағы біздің мысалы ассоциациямыз, мысалы жаңғор дегенде біздің ассоциациямыз. Оны біз жаңа жеті бабамызға дейін кек тұтатын деңгейдегі қараймыз. Осыға байланысты тарих қалай жазылу керек? Қазақстан тарихы. Не айтасың? Енді бұны бұл мәселеге келетін болса, ол мемлекеттік саясатқа байланысты ғой. Енді Ресей ықпалынан құтылған жағдайда бұл жүзеге асуы мүмкін. Ал енді қалай жазу керек десеңіз, онда жоңғарды өте жау халық ретінде жазуға болмайды. Өйткені екі ел арасындағы байланыс. Айтып отырмыз, Тәуекел ханның кезіндегі Торғауыттар мен Хошауыттардың қазақтарға
bir mezet bağınışты болғаны. Есім ханның кезінде одақтасуы. Одақтасқанда сіз қараңыз. Қазақтар типті сол ойраттармен одақтасып, ноғайлармен соғысып жүр ғой. Біз өзіміз ана ноғайдың нелерін еленеміз мысалы, біздің жыраулар деп Асан Қайғы қазтуған Доспанбет деп. Әмәлиетте сол Асан Қайғы қазтуған Доспанбетті сол ойратпен одақтасып, жаңағы Сарыарқадан ығыстырып, Еділ бойынан ығыстыруға себепші болдық қой. Нақ тарих бойынша келгенде. Оны неге айтпайды мысалы? Ал енді ойраттардың мына Сарыарқада жасаған туралы да деректер бар шын. Ал енді орыстардың Қазақстанға келуі, Қазақстанды отарлауы туралы айтылады. Оң жағынан айтылады мысалы. Ал енді ойраттардың сондай жақсы жақтарын неге айтып, неге жақсы жақтарын дәріптеп айтуға болмайды? Неге Мәңгі мен Ресейге қарсы соғыстарын Қазақ даласының бір ғасыр бойы солардың ықпалына өтуіне тосалғы болды ғой былайша айтқанда. Сол жағынан не айтуға болмас па? Ал енді жаңағы дәйексіз мысалы, ешқандай бір құжат дәлелдеп бере алмайды. Ақтабан шөрінде де қазақтың үштеден екісі қырылды дегенді. Қазақ пен ойрат сондай бір 100 мыңдап бір-бірімен қырылысып, бір-бірін қырып жойды дегенді де дәлелдейтін құжат жоқ. Керісінше ойраттар мен ана Шығыс Моңғолдар, ана Қалқа Моңғолдар, Шығыс Моңғолдардың арасында қақтығыс бұдан әлдеқайда ауыр. Нақ ата жау бір-бірімен солар болды деуге болады. Солардың кегінің кесірінен мысалы Қалқа мен жаңағы Ішкі Моңғол ойрат пен ол Есентайшының кезінен барып қақтығысып отыр ғой. Сол ата кек соларда бар. Жоңғарды геноцидқа ұшыратқан әскердің көбі осы Қалқа Моңғол мен шаһарлар болды. Шынын айтқанда. Бұны сол кездегі ана Мәңгіудің құжаттары да дәлелдейді. Қол бастап жүрген әскерлер мысалы. Қадаха дейді, Тардаңа дейді, Себдінжап дейді мысалы. Моңғол Мәңгі қолбасыларының аттары. Керісінше олар қазір ойраттарды өздерінің мысалы Моңғолияға барсаңыз ойратты өзінің жауы ретінде дәріптемейді ғой. Керісінше Ану Хатун деген фильм түсірді. Жаңағы өздерін қалқаны шапқан жаңағы қалдан бөлшегітті бір Моңғолдың батыры ретінде суреттеп, Мәңгіге қарсы соғысын бір Мәңгі империясына қарсы бір ұлт азаттық соғысы ретінде жасап отыр да, қарасаңыз. Ал енді бізде соны неге? Өзімізбен генетикалық жақтан жақын халық, салт-сана жағынан жақын халық, дінді айтпағанда, арғы тегі жағынан. Сондай жақын халықпен бірге одақтасып, Орысқа, Мәңгіге қарсы күрескен жақтарын айтуға болады ғой. Мәңгіге енді Қытай ғой енді қазір. Мәңгі Қытай ғой. Сол жағынан қарастырылса, негізі тарихты солай жазу дұрыс шығар. Ол енді екі ел арасында енді ол ағайын арасында қақтығыс деп айта берсек, қазақтың руларының арасында да бір-бірін болды ғой. Иә, бір-бірін ығыстырған, бір-бірін малын қуған деген жағдайлар болды ғой. Жоңғар қандығын құрап отырған енді белгілі бір тайпалар. Оның ішіндегі құрамы жайлы айтып берсең, сосын осы тоқтасаң жаңа. Мен жаңа айтып отырсам, оның ішінде қырғыздар да болдық, біз де болдық, айтпыз керейттер де. Енді Мәңгі деректері бойынша жоңғарды құраған 40-та 50 тайпа болған. Бұларды енді тайпа дегенде, енді тайпалық бірлестік. Соның ішінде енді басқасын айтпай-ақ қояйық, енді бізге жақындарын айтатын болсақ. Керейт 6000 отбасы дейді. 6000 енді қанша болады? 30000 халық бола ма? Сондай болады. Дулаттар 4000. 4000 отбасы 20000 халық. Төлеңгіттер 4000 отбасы 20000 халық. Енді кейін қарайтын болсақ, осы жерде бір сұрай кетейінші, төлеңгіттер деген бұл бір әкімшілік не ғой, иә? Әлде бұл бір руды емдеді ме? Бұл не? Жоқ, төлеңгіт деген негізі түрік қағанатынан бері бар. Ірі тайпалық бірлестік Шыңғыс ханның кезінде де бар. Мұны жекелей рулары нәсілі жоқ па бұлардың? Осында төлеңгіт деп аталады ма? Әлде бұл статусына байланысты ма? Төлеңгіт деген ежелгі сол ана түрік қағанаты кезінен бар тайпа. Бірақ бұлар кейін әлсіреді, бірақ сонда да бұл төлеңгіт деген атты бұлар сақтап отырды бастан ақыр. Мысалы қырғыздар түрік қағанатынан бері бар ғой. Сол сияқты төлеңгітте бұл өзінің атауын жоғалтпай жалғастырып отырды. Ал енді қарасаңыз Абылай ханның төлеңгіттері деп айтады ғой. Абылай ханның төлеңгіттері деп отырғандағы төлеңгіттер ол Абылай ханға бағынған сол жоңғардың құрамындағы жаңағы жоңғарды жеңген кезде тұтқындап алған әскерлерді өзінің қызметшілерді қызметші етіп алды ғой.
сол төлөнгүттөрдү айтып отур. Ал энди карайтын болсо Кожа берген батырдын кезиндеги Абак керей тууралуу айтылат. Ол кезде Абак керей 2500 түтүн. Бирок кийин карасаңыз Абак керей бир үлкөн элге айланып кетет. Ал жоңгордун курамында 6000 отбасы керейт деп отур. Керейттер гана эмес жоңгордун курамында баркы деген тайпа болду. Кыргызда да бар, бизде де бар. Меркиттер бар мисалы жоңгордун курамында. Азыр бизде де меркиттер отур. Ал дулаттарды айттык, улу жүздө Төле би Ташкентте баскарып отурду. Жагы мен биз айтып отурган дулаттар деген ол жоңгордун курамында казак дулаттар деп болуп мүмкүн. Жагы керейттер деген ол осы керейлер орта жүздүн неси болуп мүмкүн. Так абагастар дейт. Абагастар деген абактар деген сөз. Бул Абак керей менен кандай байланышы бар? Сонун барлыгын зерттеп керек. Ал энди жоңгор геноциди кезинде Амир Сана Абылайга качты дейди гой. Сол кезде аналар айтып отур, казакты жоңгордун 20% калкы казактарга карай кетти. Сондо бул геноциддан аман калган 20% калк Амир Сана менен бирге келди. Былайча айтканда, ал 100 000 болсо, ал бир 20 000 аскери менен жанагы 100 000 букарасы менен келди. Онун баары кийин казак болуп кетти. Кийин алар мисалы бурун жоңгор жайлаган болсо, энди ата мекенине кайтуу керек болот чыгышка карай. Сол кезде алар чыгышка карай кайтабыз деди. Манжур империясы оган кедерги жасады мисалы. Ол гана эмес башка да кездерде жанагы чаңды жорукта болсун, жоңгор менен барымталык кездерде болсун. Кыз алып, кыз берүү, туткундап алып кетип, сиңирип алып деген өтө көп болду. Булайша айтканда казактын азыркы курамында осы жоңгор мемлекетине жалпы ойраттар менен катышты. 15-20% калыптык курамы чыгуу мүмкүн. Генетика боюнча, паска боюнча айтканда. Сол үчүн бул биздин курамыбызды калыпташтырууга асер этти го. Ал энди биздин тарыхыбызда Оғуздар, Оғуз мемлекети дегенди айтады. Бирок бизде канчалык Оғуз бар? Аз чыгар, жоңгордон аз чыгар. Ондай болсо неге Оғузду караштырып жоңгорду сырып таштайт? Анекей. Сактар тууралуу айтат. Сактардын бизде курамыбызда калды ма, калмады ма деген маселе анык эмес. Ону үлкөн деңгээлде алтын адам деп бир бренд ретинде көтөрөт да, ойратка келгенде булай эсик жабык. Энди ойраткана эмес, анын алдындагы Чыңгыз хан империясы да солай. Бизде осындай сол мифтер бар казактын мындагы отурар. Жаңгы жоңгор актабан шубурунду деген бир өтө бир асыра дарптелген мифтер бар. А негизги буну әсер еткен орыстын орыс идеологиясы ғой. Иә. Менше скиф сақ дегенде ол енді орыс тектес ариян халқы ғой. Ариян халқы. Соның бәрі сол совет халқының тегі бір деген идеяны шығармақшы сияқты. Бәріміз осы ариян скифтерден боламыз. Сендер тек бет әлпеттерің өзгеріп кеткен, әйтпесе тектерің бізбен бір деген. Ал енді өзімізбен тегі жақын халықтарды керісінше мынау сендердің жауларың, сендерді қырған, жойған деген сияқты. Сондай калыпташтырган биз сендерди куткаруучубуз. Жоңгордан жарылкаучубуз. Бизге кеп паналадыңдар Әбілқайырдын кезинде биз сендерди куткарып калдык деген сыяктуу. Сондай неге келтирмек сондай саясат сыяктуу. Демек бул түшүнүктү деп бутарлайтын убакыт келди дейсиң го. Айя. Рахмат. Ондо иши урматтуу көрөрмөн калып, осы мен биздин сухбатыбыз тамам. Эреке мынау келип, жарыкын пикир билдирип, казыр өзү мынау жарылган домбыра секилди үн артынан чыгатын коркак адамдар көп. Кадимби кези толгагы жеткен маселенин өзүн айтуудан коркатын дүйнөлөр бар. Сотто мынау бир жама жазсың, сого байланышта шынайы акпарат берген. Көңүлүңө, кулумуңа рахмет. Биз энди амандык берсе тагы да сыйкылтып түрдө жалгастырат чыгарбыз бул такырыпты. Әсіресе казактын түшүнүгүнө байланышты. Идеология мен чырмап тастаган чели дейбиз го, рухани көздүн челине байланышты алып тастайды, сылып тастайтын дүйнө көп кой. Казактын тарыхына байланышты, өнөрүнө байланышты жан сактыктар өтө көп. Ол энди өтө көп байтак такырып. Сондуктан осуга байланышты айтар биз негизи осу маселелер айтылуу керек. Казакыбыздын өн боюмуздагы тарыхыбыздагы жалпы орус идеологиясынын түсүнүгүнүн араласкан жери улт иретинде өзүбүздү өзүбүздү таанымайтын божусан болмушубузду билдирөтүн немесе түл таанымыбызды бузатын ушул тарыхый факторлор болсо осуну айтып отуруубуз керек.
сонда ғана мына отарсаны процесі деп біз атсасқан боламыз, сонда ғана ұлттың өзін көруіне, өзін-өзін тануына әрекет жасаған боламыз ғой. Сонда тағы да келгеніңе рахмет айтамын. Құрметті көрермен қауым, осы мен сұхбаттамын, келесі кездескенше тек амандық болсын. Сау болайық.